Қазіргі кезде Илон Маск деген есім көп айтылып кетті. Сіз Илон Маск туралы не білесіз? Сәлем, достар! Скаврон арнасының кезекті видеосы гений, миллиардер, инженер және Forbes журналы бойынша әлемге ең ықпалды адамдардың бірі Илон Маск туралы болмақ. Илон Маск 1971 жылы 28 маусымда Оңтүстік Африка Республикасындағы Претория қаласында дүниеге келген. Балалық кезінен ғылымға өте қызыққан. Әкесі Эрол Маск 10 жасында оған Командер маркалы ең алғашқы компьютерін сатып алып береді. 12 жасында Илон компьютердегі программалауды жақсы үйреніп алып, алғашқы компьютерге арналған ойынын дүниеге әкелдіреді. Кейінірек бұл ойынды 500 долларға сатып, түскен 500 долларды ол қаладағы фармацевтикалық заводқа салады. Нәтижесінде 500 долларын бірнеше мың долларға айналдырып алады. Достар, Пазл арнасынан сапасы жағынан асып түсетін канал іздеп жүрсеңіз, маған Қызық арнасын ұсынамын. Керемет дикция және сапалы монтаж сізді қызықтырмай қоймайды. Сілтемесін төменге қалдырам. Міндетті түрде көріңіз. Жастық шағында Канадаға оқуға кетеді. Колледжде оқи жүріп, Пенсильвания университетіне оқуға түседі. Онда ол инженерлік және бизнес мамандығы бойынша білім алады. Одан соң Стэнфорд университетінде оқи жүріп, ол сол кездегі ең алғашқы электронды анықтама Zip 2-ні ойлап табады. Интернеттің дүниеге келуіне байланысты Zip 2 өте тез дамиды. Кейінірек Илон Zip 2-ні 307 миллион долларға сатып, өзіне тиесілі 22 миллион долларды иеленеді. Ол 30 жасқа жетпей-ақ миллионер болып үлгереді. Бірақ Илон бұнымен тоқтап қалмайды, өйткені ол әлемді өзгерту үшін жүргенін түсінді. Серіктерімен бірге ендігі кезекте X.com деген компанияны құрады. Қазір ол компания PayPal деп аталады. X.com ең алғашқы онлайн төлемақы жасау үшін программаларын ойлап табады. Кейінірек eBay-дің қатты қызыққаны сонша, ол программаларды 1,5 миллиард долларға сатып алады. Инженерлікпен айналысып жүрген Илон Маск ендігі кезекте аспанға көзі түседі. НАСАның Марсты отарлау жоспарларын қарастырған соң, НАСАның онда экспедиция жіберуге ақшасы жоқ екенін біледі. Сол кезде Илон бұл істі өз қолына алмақ болып шешеді. Нәтижесінде өмірге SpaceX компаниясы дүниеге келеді. SpaceX ғарышты зерттеуге арналған ең алғашқы жекеменшік компания, яғни Илон Масктың жекеменшігі деп айтуға болады. Қазіргі уақытта SpaceX-тің ең басты миссиясы Falcon және Dragon ғарыш кемелерін сынақтан өткізу болып табылады. Жетістіктер жағынан келетін болсақ, дәл қазір SpaceX ұшырылымдары Роскосмос ұшырылымдарынан асып кетті. Ал Роскосмос, өздеріңіз білетіндей, Ресейдің ғарышты зерттеуге арналған ең басты құрылымы болып табылады. 2015 жылдан бастап SpaceX Hyperloop проекті бойынша жұмыстар жасауда. Hyperloop 2029 жылға дейін Лос-Анджелес пен Сан-Францисконы жалғауы керек. Ондағы пойыз жылдамдығы 322 км сағатына дейін жететін болады. Яғни қазірдегі жылдам пойыздардан 2 есе тез. Tesla американдық электромобильдер өндіретін компания. Компания 2003 жылы Илон Маск пен оның әріптестерімен құрылған болатын. Және есімі алдыңғы видеода айтып өткен керемет өнертапқыш физик Никола Тесла атына қойылған. Тесладан шыққан ең алғашқы спорткар 2006 жылы шықты. Одан бері Tesla, Tesla Roadster, Tesla Model S, Tesla Model X, Tesla Model 3 сияқты көптеген маркаларын шығарып тастады. Мұнай сарқылып жатқан мына уақытта Tesla автомобильдері өте қарқынды дамып келе жатыр. Илон Масктың сөзі бойынша, 2020 жылға қарай Tesla электромобильдерін зарядтайтын АҚШ-та ондаған зарядтағыш бекет болады және олардың барлығы тегін жұмыс істейтін болады және болашақта да. Solar City деп аталатын келесі бір Илон Маск құрған компания күн панельдерін шығару және құрумен айналысады. Қазіргі таңда 13 мыңнан астам адам мұнда еңбек етуде. Қазіргі уақытта Solar City күн энергиясын өндіретін күн панельдерін орнату бойынша лидер. Solar City'дің штаб пәтері Сан Матеода орналасқан, Калифорния. Өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, Илон Маск жай адам емес. Оның әр басқан қадамы әлемді жақсы жаққа өзгертуде. Илон Маск басқаратын бұл компаниялар болашақтың компаниялары екенін айта кеткеніміз жөн. Өйткені барлығы да мұнайсыз, яғни сарқылатын минералдарсыз жұмыс істейтін, пайдаға асатын өнертабыстарын әкеліп жатыр. Тағы да айта кетерлігі, Илон Маск сіз бен біз білетін железный человек. Темір адам фильміндегі басты рөлдегі Тони Старктың оригинал нұсқасы, яғни Тони Старкты Илон Маскқа ұқсатып ойлап тапқан. Өйткені фильмдегі Тони Старк та миллиардер, гений және инженер еді. Парень в крутом костюме. Кто ты без него? Гений, миллиардер, плейбой, филантроп. Достар, «Маған қызық» арнасына міндетті түрде тіркеліңіздер, өйткені дәл осы арна қазақ ютубындағы жұлдыз болуы мүмкін. Ал біздің видео соңына жетті. Лайк басып, тіркеліп кетіңіз.